Кенет Айбардың ойына бір нәрсе сап ете қалды. Назерке, маған сенің көмегің керек. Не, мен бе? Мен жай ғана тазалықшы әйелмін, деді ол абдырап, артқа шегініп. Түсіндіруге уақыт жоқ. Кездесуде менің әйелімнің рөлін ойнап бересің бе? Жақсы төлеймін. Назерке сілейіп тұрып қалды. Бұған дейін оған ешкім мұндай ұсыныс жасап көрмеген еді. Бірақ мен білмеймін, қолымнан келе ме? Не істеуім керек? Қалай өзін ұстауым керек? Тек күлімдеп үндемей отыр, бәрі оңай болады, деп сөзін бөлді Айбар. Қымбат көйлек киіп, оның жанында отырғанын көз алдына елестетіп. Назерке бас тартқысы келді, бірақ қарыздары, ауырып жатқан анасы мен бітпейтін ауыр жұмыс ауысымдары оны басын изеуге мәжбүр етті. Жақсы, деді ол сыбырлап. Айбар жеңіл тыныс алды. Керемет, жүр кеттік. Назерке өзін не күтіп тұрғанын әлі түсінбей, ескі күртесін түзеп, оның соңынан ерді. Ол бұл кездесудің өмірін түбегейлі өзгертетінін және ең батыл армандардың өзі бір-ақ сәтте-ақ шындыққа айналуы мүмкін екеніне сендіретінін білген жоқ. Айбар бутиктен ең қымбат көйлекті асығыс таңдап алып, Назеркеге көз тастады. Міне, мен бе? Мұны маған кию керек пе? Деп ол қатты ұялып, беті қызарып кетті. Бір сағаттан кейін кездесу, тезірек дайындал, деді Айбар. Назерке киім өлшейтін бөлмеден шыққанда Айбардың тынысы тарылып қалғандай болды. Ол мүлде танылмайтындай өзгеріп кетіпті. Әсем көйлек оның сымбатты келбетін айқындап, көздері жарқырап тұрды. Айбар өз күтпеген жеңіл толқуды сезінді. Жанында тұрған сатушы Маржан сыбырлап: Сіз ертегіден шыққандайсыз, керемет көрініп тұрсыз, деді. Көлікте Айбар ыңғайсыздығын жасыруға тырысып: Сен әрдайым тазалықшы болып жұмыс істедің бе? Деп сұрады. Жоқ, мен экономикалық факультетте оқыдым. Үлкен компанияда жұмыс істеп, мансап құрғым келетін. Бірақ анам ауырып қалды, жедел жәрдем алып кетті, деді Назерке баяу. Бұрын ол ағылшын тілінен сабақ беретін. Операциядан кейін ол жүре алмай қалды. Сол күні әлі есімде. Дәрігерлер оңалту мен күтім ұзақ әрі қымбат болатынын айтты. Маған оқуымды тастауға тура келді. Армандарыңды ұмыт дегендей болды. Мен қай жерде ғана жұмыс істемедім. Даяшыда болдым, кассирде. Ал қазір тазалықшымын. Тек дәрі-дәрмегін алып, анама лайықты күтім жасау үшін. Сонда сен мүлде жалғызсың ба? Деп Айбар таңырқай қарады. Әкем мен 10 жасымда кетіп қалды. Ал достар, мен болашағы бар адам болмай қалған кезде олар да жоғалып кетті, деді Назерке көмексіз жымиып. Бірақ мен шағымданбаймын. Кейде тек осы өмірде мәңгі қалып қойғандай болып қорқып кетемін. Айбар оның бойынан бұрын-соңды сезбеген бір сезімді, шынайы жанашырлық пен осы нәзік қызға деген құрметті сезінді. Өкінішті, деді ол жай ғана. Сен күштісің. Мен білетін көп адамдардан да мықтысың. Кездесуде Назерке сырттай сабырлы көрінді, бірақ іші алай-дүлей еді. Кең зал, серіктестердің салқын жүздері және презентация құжаттарын асығыс іздеп жүрген Айбар. Ол абдырап қалған сәтте Назерке терең дем алып, қорқынышын жеңіп жымиып жіберді. Қайырлы күн, менің атым Назерке. Жобаны таныстыруға рұқсат етіңіздер, деді ол. Әр сөзімен бірге оның сенімі арта түсті. Ал Назеркенің харизмасына тәнті болған Картер мырза жылы жымиып қойды. Қандай дәрін айыл? Деп ол әзілдеп Назеркеге көзін ұзақ қадап қалды. Оның даусы нық, ол өзіне сенімді түрде түсіндіріп, есеп-қисаптарды келтіріп, жаңа идеялар қосты. Назеркенің кім екенін білмеген Картер мырза оны қызға бақылап, таңданысын жасыра алмай жымиып: Назерке ханым, сіз таңғажайып әйелсіз. Дана, біз бұл кездесуден тыста қарым-қатынасты жалғастыруымыз керек, деді. Айбар Картердің оны өзімен бірге алып кеткісі келетінін түсініп, жұдырығын қысты да күтпеген жерден нық үнмен: Ол менің әйелім, деп мәлімдеді. Көлікте Айбар кешірім сұрады. Кешір, мен өзімді ұсталмай қалдым. Мүмкін сенің онымен бір мүмкіндігің болған шығар.
Назерке жымиып: «Ол маған қызық емес», деп жауап берді. Жол бойы олар өмір туралы әңгімелесті. Назерке мансап құруды армандағанын айтты, ал Айбар бай, бірақ суық отбасыдағы балалық шағын еске алды. Ол әдеттегідей өзін жалғыз сезінетінін мойындады. Назерке анасына күтім жасаудың қаншалықты қиын болғанын бөлісті. Олар күліп те, мұңайып та, қорқыныштары мен армандарын айтып, бірі-біріне жақындай түскенін сезді. Айбар ұзақ уақыттан бері алғаш рет біреудің жанында өзіне жылы әрі тыныш екенін сезінді. Назерке оған қарап іштей: «Мүмкін бәрі онша жаман емес шығар», деп ойлады. Айбар панорамалық терезелері бар сәнді кабинетінде отырып қаланы тамашалады. Оған өзін әрдайым жалғыз сезінгендей көрінетін. Беделді әрі суық мінезді ата-анасы ұлынан гөрі бизнесті көбірек ойлайтын. Ол бала кезінен ақ махаббат пен қолдауды күтпеуді үйреніп, өмірін өзі құруға дағдыланды. Ол ерте түсінді: бұл әлемде күшті әрі табысты болу маңызды, әлсіздігіңді көрсетуге, осал болуға болмайды. Ал Назерке қарапайым отбасында өсті. Оның анасы медбике болып жұмыс істейтін, әрі әрдайым ең бастысы мейірім мен адалдық деп айтып отыратын. Назерке фармацевт болуды армандайтын, бірақ анасы жол апатына ұшырағаннан кейін ол арманын ұмытуға мәжбүр болды. Ол ем-домның ақысын төлеу үшін жұмысқа тұрды да, күн сайын өзіне: бір күні бәрі міндетті түрде өзгереді деп айтып жүрді. Кешкісін сенімін жоғалтпау үшін экономикаға қатысты кітаптар оқитын. Айбар болса, жетістікке жеткеніне қарамастан, іштей бос кеңістікті сезінетін. Айналасындағы әйелдерді оның ақшасы да, сұлулығы да қызықтыратын. Ал енді міне, тағдыр оларды жолықтырды. Айбар Назеркеге қарап, бұрын оның бойындағы осыншама қасиет пен ішкі сұлулықты қалай байқамағанына таң қалды. Ол сатқындыққа толы, тек ақшасы үшін ғана сүйген өткен қарым-қатынастарын еске алды да, кенет Назеркенің жанында өзіне тыныш екенін сезді. Оның мейірімі мен жұмсақтығы Айбарды толқытты, ал ұзақ уақыт сезімдерге жабық болған жүрегі біртіндеп ашыла бастады. Ал Назерке Айбарға қарап, өткен қасиеттерін, тек ауырсыну әкелген махаббатты ойлады да, бұл адамның сырттай суық көрінгенімен көп нәрсеге қабілетті екенін сезді. Айбар оның бойынан жай ғана қызды емес, өзін түсініп қабылдай алатын жанды көрді. Ал Назерке оның көз қарасынан өзін жай ғана уақытша серік емес, ерекше бір адам ретінде көретінін аңғарды. Алғаш рет екеуі де өздерінің жалғыз емес екенін сезінді. Екеуі де өмір жолының торабында тұрды, бірақ алды әртүрлі сан алуан және оқиғалардың бірі-бірімен астастырып бір тарихқа айналатынын іштей білді. Кеш. Айбар үйінің алдында көлікте отырып, өз сезімдерін түсінуге тырысты. Неге дәл ол? Неге оның не сезінетін маған сонша маңызды? Бұрын әйелдер оның ақшасына ұмтылатын. Ал Назерке мүлде басқа еді. Ол Назеркенің алғаш ойлы, тыныш, мұңлы көз қараспен отырғанын есіне алды. Бұрын мұндай кезде еш мән бермей, жай ғана кетіп қалатын. Ал енді сол көздер оның ойынан шықпай қойды. Бұл ойлар мазасыздықпен араласып жатты. Ал егер ол мені ер адам ретінде шын қабылдамаса ше, деп ойлады ол. Айбар өткен қарым-қатынастарын, қымбат сыйлықтарды, бос әңгімелерді, бұрынғы сүйіктісінің сатқындығын есіне алды. Бір кезде ол оған деген сезімін әлдеқашан ұмытқандай болды. Бірақ бүгін әлеуметтік желіден бір суретті көріп, бәрі қайта қозғалып кеткендей болды. Алайда бұл да бір түрлі еді. Бұрын ол ашуланар еді, реніш сезінер еді, ал қазір ше? Қазір ол тек Назеркенің өзінің жаман сезініп қалмауын ғана ойлады. Ол батылдық жинап, жұмыстан кейін оны мейрамханаға шақырды. Мейрамханада Назерке алжапқыш салфеткасын тізесіне қойып жатып: «Мен шыны керек, мұнда не істеп отырғанымды білмеймін», деді. «Сен менімен біргесін, ең бастысы осы», деді Айбар. Олар кітаптар, жұмыс, болашақ жоспарлар туралы әңгімелесті. Назерке түнде кітап оқып, мансапты армандағанын айтты. Айбар оны үнсіз тыңдады. «Осындай ақылды қыз неге осы жұмысты таңдады? Неге университетке қайта оралмадың?» деп сұрады ол. Кейде өмір таңдауы қалдырмайды.
өзім айтқандай анам ауырып қалды. Мен жанында болуым керек еді, деді Назерке мұңайып жымиып. Сол сәтте Айару пайда болды. Менімен қасын керіп. Сыбыстардан естідім, сенің жаңа ойыншығың бар екен. Шынымен бе? Стандарттың осынша төмендеп кеткені ме? Деді ол даусын көтеріп. Назерке сескеніп қалды, бірақ Айбардың таңданысына қарай сабырлы түрде жауап берді. Бос қуыршақ болғаннан гөрі қарапайым болған жақсы. Бар байлығы бренд сөмкесі ғана еміп болатын адамнан артық. Сен өзі кімсің? Деп айғайлады Айару. Айбар таңдаған адам, деді Назерке. Айбар өзі де таңғалып сөзін қосты. Иә, ол менің қалыңдығым. Айару күліп жіберді. Қалыңдығың? Бәс десемін, ол тіпті ас құралдарын дұрыс қолдана алмайды. Сол кезде Айару қолын сермеп қалып, кездейсоқ Назеркеге сусын төгіп алды. Ой, кешіре сал, деді мысқылмен. Назерке орнынан тұрып көйлегін салфеткамен сүртті де жай ғана айтты. Білесің бе, Айару, көйлекте аяқ киімде тіпті достарды да сатып алуға болады. Ал тәрбиені мен құрметті сатып ала алмайсың. Айару не айтарын білмей тосылып қалды. Айбар оған аң-таң болып қарап тұрды. Назерке, мойындаймын, мен бұл қызға барған сайын көбірек тәнті болып барамын. Жүр, бұл жерден кетейік, деді Айбар. Олар қала көшелерімен ұзақ серуендеп, балалық шақты сәтсіз қарым-қатынастарды еске алды. Айбар күрсініп, білесің бе, мен қайтадан біреуге сенуден қорқатынмын. Бірақ қазір мен сені жоғалтқым келмейді, деді. Маған да қорқынышты, деп Назерке жай ғана жауап берді. Бірақ сенің жаныңда өзімді сондай жақсы, сондай тыныш сезінемін. Айбар мен Назерке бірге көбірек уақыт өткізе бастады. Алайда олардың жолы жеңіл болған жоқ. Айбар бір кездері өзім деп сенген адамға сеніп, кейін сатқындыққа ұшырағанын жиі есіне алатын. Сол себепті қайтадан алданып қаламын ба деген қорқыныш оны жібермеді. Оның ойында өткен күндер қайта-қайта жаңғыратын. Бизнес серіктесini алдап, ірі сомадан айырғаны, әйелдердің оны тек уақытша қызық пен мақтан үшін пайдаланғаны. Бірақ Назеркенің жанында ол мұның жай ғана кезекті әуестік емес екенін сезетін. Оны Назеркенің қарапайымдылығы мен шынайылығы барған сайын өзіне тарта түсті. Оның күлкісі, адалдығы мен қамқорлығы Айбардың бұрынғы өмірлік көзқарастарына күмән тудырды. Айбар Назеркенің қандай қиындықтардан өтіп жүргенін жиі ойлайтын. Таңнан түнге дейін жұмыс, анасының ауруы, қолдауының жоқтығы. Бұл ойлар оның жанын мазалап, Назеркеге деген байланысын одан әрі тереңдете түсті. Бір күн Айбар бәсекелестерінің оның жаңа жобасын құртуға тырысып жатқанын білді. Солардың бірі бұрынғы досы Серік еді. Ол Назеркенің білетін және оны пайдаланбақ болды. Ол сенің ақшаңды ғана ойлайды, деді Серік. Өзің ойлашы, оның шынайылығы шынымен сен жүрсің бе? Айбар жұдырығын қысты. Ол ондай емес, мен білемін. Саған шындық емес, менің құлауым керек. Онда дайын бол, деп мысқылдай күлді Серік. Айбар бұл әңгіме туралы ұзақ ойланды. Іші ашып, ашуланды. Ол күмәнданды. Бірақ Назерке туралы естеліктер оның даусы, қолдауы, жылуы оның шынайы екенін дәлелдеді. Сол сәтте Айбар бәрін тастап кетуге дайын екенін түсінді. Бірақ жоба үшін емес, дәл сол үшін, Назерке үшін. Кешкісін Назерке кеңседе өзіне қиғаш қараған көзқастарды жиі байқайтын, артынан сыбырлаған дауыстарды естейтін. Ол шынымен байыпты ма екен, деп әріптестер сыбырласты. Ол оның сүйкімді ойыншығы ғана, одан артық емес, деді бір қызметкер. Басқалары қостады. Ол дұрыс сөйлей алмайды ғой, әдемі болғаны несі, ондайлар одан жүздеп болған. Біз оның қалай көтерілгенін білеміз. Тазалықшыдан хатшыға дейін еңбегімен жетті. Назерке мән бермеуге тырысты. Бірақ іші ауырып, жаны қиналды. Ол жай ғана тыныш жұмыс істеп, көзге түспеуді қалағанын, ал қазір өсек аяңның ортасында қалғанын есіне алды. Кейде сыбыр күлкіге ұласып, бір күні біреу кездейсоқ оның қағаздарының үстіне кофе төгіп алып, жүрегі қорлықтан қысылса да төзуіне тура келді. Назерке естімегендей болып жүрді, бірақ түнде жастығына жас төгіп, ұзақ уақыт ұйықтай алмай,
айтылған барлық қорлайтын сөздерді қайта-қайта есіне алатын. Айбар оның мұның жиі байқай бастады. «Не болды?» деп бірде қасына отырып сұрады. «Ештеңе емес, жай ғана шаршадым», деді ол сыбырлап жүзін бұрып. «Мен оның шаршау емес екенін білемін». «Айтшы», деді ол. «Олар сенімен ақша үшін ғана жүріп жүр деп ойлайды. Бұл маған қатты ауыр тиді», деді Назерке даусы дірілдеп. «Мен ондай емеспін ғой». Айбар оның қолынан ұстады. «Айта берсін, мен шындықты білемін. Сен мен үшін бәрінен қымбатсың». Назерке оған таңданыс пен жеңілдікпен қарады. Бұл жолы көз жасы да басқа еді. Ауыртпалықтан ауыртылған көз жас. Ал Айару болса кек алуды және отқа май құюды ұйғарды. «Айбар, сен шынымен ол сені сүйеді деп ойлайсың ба? Қарапайым тазалықшы ғана ғой», деді ол мысқылдай жымиып. Айбар оған салқын көз қараспен қарады. «Айару жетеді. Сеніңше махаббат, бренд көліктер мен қымбат мейрамханалар ма?» «Менің Назеркем өмірдің не екенін, қиындықтың қандай болатынын білетін адам. Ол сенен әлдеқайда артық, жақсырақ әрі ұяты таза», деді Айбар, бойындағы ашуы күшейе түскенін сезіп. Айару күлді, бірақ іштей бір шаншу сезінді. Ал Айбар болса бұл сөздердің біреуді әдейі түйреу үшін емес екенін айтып тұрғанын түсінді. Бұл оның өзі де дәл қазір ғана шын мәнінде ұққан ақиқаты еді. Ал сол кезде Назеркенің анасы қайтадан ауруханаға түсті. Назерке Айбарға айтпастан сол жаққа асыпты. Ол анасының төсегінің жанында отырып, қолынан ұстап отырған кезде Айбар келді. «Неге айтпадың?» деп сұрады ол. Көзінен алаңдаушылық байқалды. «Сен алаңдатқың келмеді», деді Назерке көзін төмен салып. «Сен мен үшін ешқашан кедергі емессің», деді Айбар. «Қиын сәттерде де, басқа кездерде де сенің жаныңда болғым келеді». Ол жақынырақ келіп, қасына отырды да оның қолынан ұстады. Назерке көз жасын әрең ұстап тұрды. Айбар алақанын оның бетіне қойғанда, сол сәтте ол осында, мен жалғыз емес екенін түсінді. Олар бірге шешім іздеді, жоба үшін де, жеке бақыттары үшін де күресті. Назерке бір кезде сезімін мойындаудан, ұзақ қарым-қатынастан қалай қорыққанын есіне алды. Ал Айбар болса жүрегінің әлде қашан таңдауын жасап қойғанын сезді. Қиындықтар мен сатқындықтар оларды әлсіретпей, керісінше күшейтті. Олардың махаббаты шынайы еді. Бәрі қарсы тұрған сәттерде де олар бір-біріне тірек тауып, ештеңе бекер емес екенін сезді. Бұл жол оларды жақындатып, сезімдерін бұрынғыдан да бері кетті. Бірнеше ай өтті. Айбардың жобасы қатерге ұшырады. Бұрынғы досы Серік ең мықты заңгерлерді жалдап, сотқа шағым түсіріп үлес талап етті. Айбар бір орнында тұрып қалды. Ортақ өткен жылдарды еске алып, енді не істеу керегін білмей аптырады. Оның бұл күйін байқаған Назерке оны құшақтап алды. «Егер мен ұтылсам, мен салғанның бәрі қирайды», деді ол. «Біз мұны бірге еңсереміз», деді Назерке қолын қысып ұстап нық үнмен. «Мен сенің жаныңдамын әрқашан». «Сен әрдайым осылай сенімдісің бе?» деп Айбар күлімсіреді. Дәл осы сенім оны аман алып тұрғандай еді. Ол Назерке болмаса әлде қашан қолын бір сілтеп кетер еді деп ойлады. Оның даусы шындықты ұстап тұрған зәкір секілді болатын. Айбар оған алғысқа толы көзбен қарады да алғаш рет сезінді. Бұл жай ғана қолдау емес, бұдан әлде қайда терең нәрсе. Ол мұны махаббат деп атаудан өзі де қорқатын. Олар сотқа бірге дайындалды. Назерке түндер бойы құжаттарды қайта-қайта оқып ұйықтамауға тырысты. Айбар сағаттап заңдарды зерттеді, ал Назерке оған шай әкеліп отырды. Сот отырыстары ұзақ әрі жүйкеге салмақ салды. Серік болса, Назеркені кемсітуге бірде-бір мүмкіндік жібермеді. «Сенің тазалықшың келісімшартты да оқи алмайды», деп күліп еді ол. «Ол сенен де көп нәрсені түсінеді», деп Айбар нық жауап берді. Кейде бағаланбай жүрген адамдар өзгелер күткеннен де көп істей алады. Серік үнсіз қалды. Ол сотта ғана емес, өмірде де жеңіліп бара жатқанын сезді. Шешуші күні Назерке орнынан тұрып, сабырмен сотқа сөзін бастады. «Мен Серіктің барлық құжаттарын көрдім. Ол қолтаңбаларды қолдан жасаған, есептерді, сандарды өзгерткен, жалған компаниялар арқылы шындықты жасыруға тырысқан.
мұны қайдан білесіз деп сұрады судья. Айбар мен Серіктің кабинеттерін жинадым. Әр қағазды оқып өзіме белгілері қойып жүрдім. Хат алмасуларды, есептерді, схемаларды көрдім. Бұл кездейсоқтық емес, мен көмектескім келеді. Мені жай ғана тазалықшы деп атаған күннің өзінде пайдалы бола алатынымды білдім. Мен әрбір ұсақ түйегіне дейін зерттедім және өзім жасаған қорытындыны ұсынуға дайынмын, деді Назерке. Мен жеңіске сенемін. Назерке алаяқтардың бәрін егжей-тегжейлі айтып берді. Залдағы жұрттың бәрі таңғалды. Ал Айбар оған сүйсіне қарап тұрды. Айбар оның жай ғана көмектеспегенін, бәрін құтқарып қалғанын түсінді. Сот залында үкім жарияланды. Серік жеңілді, ал Айбар ұзақ уақыттан кейін алғаш рет жеңіл тыныс алды. Ол Назеркенің қолынан ұстап сыбырлап айтты: «Сен мені құтқардың». Назерке көз жасын тия алмай жымиып: «Жоқ, біз бір-бірімізді құтқардық», деді. Олар ұзақ бір-біріне қарап тұрды, бастан өткендерінің бәрін ой елегінен өткізіп. Сол сәтте Айбар тағы қосты: «Сенсіз мен мұның бәріне еңсере алмас едім. Бұл шындық. Ал мен өзіме сенуді үйренбес едім», деп жауап берді Назерке. Бұл сәт олардың өмірінде жаңа бастамаға айналды. Сол кеште Айбар Назеркенің қолын ұстап тұрып: «Мен енді сенсіз өмір сүре алмайтынымды түсіндім», деді. «Ал мен сенімен бірге болашақтан қорықпайтынымды ұқтым», деді Назерке. 3 жыл өтті. Олар компанияны қалпына келтіріп қана қоймай, баланың күлкісі естілетін, достар жиі жиналатын жылы шаңырақ көтерді. Назерке толыққанды серіктестікке айналып, қаржыны басқарды, бизнесті кеңейтуге көмектесті және қиын сәттерде Айбарға тірек болды. Айбар қамқор жар, мейірімді әке танып, бар жылуы мен назарын отбасына арнады. Олар бірге талай сынақтан өтті, жоспар құрды, саяхаттағы өмірін, ұсақ қуаныштарын жаттанды. Тіпті Айару да олардың шынайы бақытын көріп, ақшаның ең басты нәрсе емес екенін түсініп, жасаған ісіне өкініш білдірді. Ал Назерке мен Айбар бір нәрсені анық білді: нағыз махаббат барлық сынақтан өтеді және кешірім арқылы одан сайын нығаяды. Күн сайын тек күшейе беріңіздер. Назарларыңызға рахмет. Әңгіме ұнаған болса, арнама тіркеліп лүпіл басып кетеміз. Тыңдағандарыңыз үшін рахмет.